армысыздар, студияда райалдыңғар. Қарашаның 19-ы жұмаға арналған ауа райы болжамымен таныс болыңыздар. Қазақстанның солтүстік және орталық аймақтарында көшпелі бұлт шығып, кей жерлерде қар жауы ықтимал. Күндіз 0-ден минус 5 градусқа дейін, ал түнде минус 9-17 градусқа дейін аяз болады. Көкшетауда көшпелі бұлт шығады. Күндіз минус 3 градус, түнде минус 16 градус аяз. Қостанайда да көшпелі бұлт шығады. Ауа температурасы күндіз 0 градус, түнде 10 градус 0-ден төмен. Петропавлда күн бұлтты. Сынап бағанасы күндіз минус 3 градусты, түнде минус 17 градусты көрсетеді. Павлодарда көшпелі бұлт шығып, аздап қар жауады. Күндіз минус 5 градус, түнде минус 10 градус. Қарағандыда күн бұлтты, аздап қар жауады. Ауа температурасы күндіз 5 градус 0-ден төмен, түнде минус 9 градус. Синоптиктердің болжауынша, Қазақстанның батысында көшпелі бұлт шығады. Жауын шашынсыз. Сынап бағанасының көрсеткіші айтарлықтай төмендейді. Ақтөбеде көшпелі бұлт шығады. Ауа температурасы күндіз минус 1 градус, түнде минус 7 градус. Оралда күндіз 0 градус, түнде 2 градус 0-ден төмен. Атырауда күн райы ашық. Ауа температурасы күндіз плюс 4 градус, түнде 2 градус 0-ден төмен. Ақтауда көшпелі бұлт шығады. Сынап бағанасы күндіз плюс 9 градусқа дейін көтеріледі. Түнде плюс 6 градусқа дейін төмендейді. Қазақстанның оңтүстік өңірлерінде күн ала бұлтты, әрі суық. Ауа температурасы күндіз плюс 2 градус, түнде минус 3-7 градус. Түркістанда күн райы ашық, күндіз плюс 2 градус, түнде минус 5 градус. Қызылордада көшпелі бұлт шығады. Ауа температурасы күндіз плюс 2 градус, түнде 3 градус 0-ден төмен. Шымкентте күн ашық, сынап бағанасы күндіз плюс 2 градусты, түнде минус 7 градусты көрсетеді. Таразда күн ала бұлтты, күндіз 1 градус 0-ден жоғары, түнде минус 5 градус. Талдықорғанда күн бұлтты, аздап қар жауады. Ауа температурасы күндіз минус 2 градус, түнде минус 5 градус аяз. Қазақстанның шығысына келер болса, күн бұлтты. Кей жерлерде қар жауады. Өскеменде күн бұлтты, аздап қар жауы ықтимал. Ауа температурасы күндіз минус 2 градус, түнде минус 6 градус. Семейде көшпелі бұлт шығады. Күндіз минус 4 градус, түнде минус 7 градус. Алматыда алдағы күні көшпелі бұлт шығып, аздап қар жауады. Сынап бағанасы күндіз минус 2 градусқа дейін, ал түнде минус 5 градусқа дейін төмендейді. Елордамыз Нұр-Сұлтанда күн бұлтты, қар жауады. Ауа температурасы күндіз минус 4 градус, түнде минус 9 градус аяз. Хабар телеарнасының метео қызметі сіздерге көтеріңкі көңіл күй мен мықты денсаулық тілейді. Коронавирустан вакцина өзіңізді және жақындарыңызды қорғауға көмектеседі.